мына жерде бүгін де спортшыларға тән емес. Иә. Спортшыларға тән емес, бұндай мінез көрсетудің қажеті жоқ. Мына жерде не болып қалды? Мына жерде мына екеуі төрешінің тоқтатқан несіне келіспей тұрды, екеуі бір-бірімен ерегесіп. Негізі дұрыс не көрсетті ғой. Рахметолла Мәуліджан соққы қалып қалды ғой. Соққы қалды енді ол. Ha, иә, мына жерде мені бас төреші Сабыржан Махметов ағамыз айтып жатыр. Таза құлаған жоқ, 50-50 арғата жекпе-жекті арғата жалғастырсын деп. Енді бұл жалғастырған заңдылық, өйткені екеуі де жақсы өнер көрсетуде. Ха, қалай білесіз? Міне, көрермендер де мына жаңағы 8 бұрыштың жанына келіп алған. Енді бұл финалдық кездесулер ғой. Мына кім оның қарсыласы жаңағы Жамал, осы Меркаулының өзінің жаңағыдай спортшысы. Ох, мына жерде де міне. Ох, жақсы соқ. Міне жақсы соқ, жақсы соққылар жасауда міне. Екеуі де, ох, міне екеуі де жақсы соққы жасауда. Екеуі де бір-біріне. Барғасын қыза түседі. Енді Мәуліджан да оңай берілетін жігіттің біреуі емес. Бұл ойлап қарасаң енді өте құштарлы жігіт екен. Болашағы алда бұл жігіттің, 19 жасқа енді келіп отыр. Үлкен жігіттермен бұлай шайқасуда оңайшылық емес. Бұл Мәуліджан бауырымызға алда сәттілік дейміз болашағында. Тек осы мына жерде не нәтижесі қалай болады? Мынау бірінші кезең аяқталды ма, жоқ әлде әдейі тоқтатып қойды ма? Жоқ, ана Мәуліджаннан мұрнына соққы тиіп дәрігер көмек көрсетіп отыр. Иә, екеуіне де соққы тиіп жаңағыдай танауынан не кетіп отыр, қан ағып жатыр. Міне мына жерде де жаңағыдай бір соққысы жаңағы тиіп ана жерде танауының үсті тиген екен. Екеуі де негізі осы жекпе жек Жамал Жамалды мен бұрын соңды көрген емеспін. Иә, мен де көрген жоқпын. Осы меркелік өзінің тұрғыны болғандықтан осы жерге бірінші рет шығып тұрған көрінеді. Міне қадірлі қонақтар отыр, Иван Иванович ағамыз отыр міне. Ауыл әкімшілігінің адамдары отыр алдын әкімшілігінен. Айтылысым осы мен бірінші рет ұйымдастырылды. Жарысқа көрші елдердің келген қонақтарды қосқанда барлығы 200-ге жуық спортшы қатысты. Бұл сынға өз елінің мақтаныштары келіп бақтарын сынады. Енді бұл жай жарыс емес қой, 200 спортшыны қатыстырудың өзі үлкен бір не ғой. Ол оңай емес. Спортшылардың бәрін басын біріктіріп осындай жерге жинап шығарудың өзі. Енді мына жанкүйерлердің өздері де отыратын орын жоқ. Иә, міне мына жаңағы 8 бұрышын жан жағын қаумалап соларға дейін жиналып алған. Енді де кішкене екеуі бір бірінен қаймығып қалған сияқты. Екеуі де көрді ғой жаңағы соққыларының. Ананың да соққысы мықты екен, мынаның да соққысы мықты екен байқады ғой енді екеуі де. Бірінші кезең аяқталды. Кезінде елін жерін жаудан қорғап ержүрек батырлық әрекеттерімен есте қалған халық арасында қара қылдық қақ әділдік айтқан халық туған халқын береке бірлікке бастаған батыр бабамыздың аруағы риза болсын деп бір жаңағы жауғаш бабамыздың жатқан жері топырағы жайлы болсын деп бір айтып қояйық. Ұрпақтарына мыңда бір рахмет. Өстіп осы турнирдің арқасында осыншама қаншама спортшылар қаншама халық осыны біліп жатыр. Жауғаш бабамыздың жаңағы бағана осы турнир басталған кезде туы Абылай ханның берген туын жауғаш бабамызға соны көрсетті, елдің алдына алып шықты. Сабыржан ағаларымыз бәрі оның бәріне куә болдық, көрдік. Иә, ол жай ту емес, сондай бір керемет сезім болды ғой. Иә, керемет сезімде болдыңыздар өздеріңіз. Аудан әкімшілігіне бас рахметімізді айтамыз. Нұрбол Мамырбаев бауырымызға үлкен көп үлкен алғысымызды білдіреміз. Өйткені қазіргі кезде бұндай жарыстың болуы да көбінесе мына демеушілерге де байланысты ғой. Аудан әкімдігі де Меркеауыл аудандық әкімдігі жан жақты демеушілік жасап қолдау көрсеткен екен осы жарыстың болуына. Сол кісілерге де
осы спортты сүйетіндігін көрсетіп отыр ол кісілерде, сол кісілерге алғыс білдіреміз. Тек қана осы кісілерге емес, кейде айтуым мүмкін, бізде атсалыстық қой деп, сол аталмай қалған адамдардың бәріне де алғысымызды білдіреміз көрермендердің атынан. Осындай бабаларымыздың аруақтары риза болсын, осындай батырларымыз көп болсын. Ізін басып келе жатқан Жалғаш бабамыздың, басқа да батыр бабаларымыздың. Әрине, жарысты ұйымдастыру оңай емес. Жаңғыз адам жарысты ұйымдастыру қолынан келмейді. Сабыржан ағамыздың осы шапқылау осындай жарыстарды ұйымдастырып, осындай кісілер көмектесіп осындай жарыстарға, онда бір жақсы жетістік қой. Онда бір мысал спортшылардың басын осындай бір мына негізі бұл жекпе-жек спорты әуесқой спорт, кәсіпқой спорт деп екеуін біз мына жекпе-жек әуесқой. Ол жаңағы спортшы чемпион болу үшін 4-5 спортшыны қарсыласпен шығып финалдық чемпион болады. Енді бұл жерде бөліні қазір көзі бастыр өз қазір таңда бір жекпе-жек істеп чемпион атақты ие болатын. Ол мына жерде әр неге 10 минут 15 минуттан есептеу керек. Сонда финалға шығу үшін чемпион болған жігіт қанша күш, қанша уақыт, қанша тер береді. Бұл деген ең адамның қатты осыдан тез шыңдалады да спортшылар. Жас спортшылар мына жерде көбісі көріп отырсыздар. Әуесқой спорт болғандықтан оны кәсіпқойға шығу үшін әлі балалар, біздің Қазақстанның, өзіміз қазақтың жігіттерін әлі шыңдауымыз керек. Осындай жарыстарға шығарып. Енді ол шыңдалу үшін осындай жарыстардың арқасында шыңдалады ғой негізінде. Мен жарыстардың арқасында шыңдалмаса басқа жерде спорт шыңдалмайды. Оны қанша дайында залға салып дайындасаң да, жылдап дайындасаң да, андай өз өзін жарысқа шығып көрсетпесе, шыңдалмаса спорт ешқашан өсе алмайды. Иә, өспейді, өспейді. Дұрыс айтасыз. Иә, бүгін бізде студия қонағы Талдықорған Алматы облысы, Талдықорған қаласы жекпе-жек федерациясының аға жаттықтырушысы Нұрлан Аманқұлов бізде қонақта. Және бағдарламаны жүргізіп отырған мен Мақсат Ғаділбекұлы. Қазір ортада міне 80 келідегі спортшыларымыз бұл финалдық кездесу Жамал мен жаңағы Рахметтолла Мәулікжан. Рахметтолла Бачаев бұл Жамалда жаңағыда жаман өнер көрсетіп жатқан жоқ, өзінің мықтылығын жаңағы танытып, соққыларының қатты екенін көрсетіп, жаңағындай бұл жарысқа жай келе салмаған екенін де көрсетуде. Бірақ танауының да қанағы болып отыр, бірақ соған қарамай енді. Жамал енді өз тұрғылықты жері болғандықтан намысқа тырысып, өзінің өнерін жақсы көрсетіп отыр. Мына Мұхамеджан Мәулетжанда көріп отырсыздар, әлі кішкене шыңдалу керек болашаққа әлі. Иә, соққыларын жаңа көрдіңіз ғой, бірінші соққысы тура келсе, екінші соққыларын жаңа жерге жаңа ауа қармап жай соғып жатыр. Мысалы анау бір соққыны бит ұрып, сосын айналып келіп екінші бір ұратын бір нелер бар ғой. Иә, ол енді мына бокс өнерін кішкене көбірек қою керек. Өзінің бокс өнерін кішкене көбірек жұмсау керек. Негізі бұл Мәулетжанның да көрдіңіз ғой, сол қолы дұрыс барса оң қолы сілтіп кетіп жатыр. Бұл енді ауа қармап жатыр, ауамен кетіп жатыр. Ол енді ол мықты қарсылас болатын болса, жаңағы жерде өзіне соққы беретін болса Мәулетжан кішкене ауыр болатын еді, оңай тимейді. Бірақ енді бағанағыдай емес, бірінші кезеңдегідей емес. Қазір екеуі де бірін бірі аңдып жаңағыдай соққыларды жаңағыдай қатты екенін байқады ғой. Енді екінші кезеңде уже түсінеді ғой спортшы бекер соққылар. Оның үстіне бірінші кезеңде де адам күші басым болады. Қазір екінші кезеңде екеуі де кішкене шаршаңқырады, көрдіңіз өзіңіз. Міне екінші кезең. Иә, міне екінші кезең аяқталды. Төрешілердің шешімін күтеміз. Иә, төрешілердің шешімін күтетін боламыз. Құрметті ағайын, бұл жаңағы айтып отырмын ғой, Мерке қаласында өткен атақты батыр бабамыз Жалғаш бабамыздың жүлдесі үшін жекпе-жектің дәстүрлі халықаралық турнир. Бұған жаңа айттым, 200-ге жуық спортшы қатысты. Бүгін кім жеңеді, сол чемпион. Қазір міне 80 келідегі сонымен қазір тамашалайтын боламыз кімнің чемпион болғанын. Бұл бірінші рет өтіп отыр ғой негізі жарыс. Бұндай жарыстар негізі көп турнирлер, бірақ Жалғаш бабамыздың атындағы жарыс бірінші рет.
Son men ortada kim jeңди экен кастында көрүүчүлөрдүн чечими. Я Жамал Бачаев жеңди дейт. Я ана жерде ана мына Мөүлөтчан кичине келишпейт он мен. Мен бул жерде төрөчүлөрдүн чечими кой. Капталдагы төрөчүлөр отур, үч төрөч отур. Капталдагы үч төрөчүнүн чечими калай келет, солай болот. Себеби төрөчүлөр ар жактан өздөрү көрүп өздөрүнүн упайларын жазып отур. Мына жерде бул 90 келидеги спортчу, бул спортчулар экөө гана бул арада. Азыр ортага чыгатын болот экөөдө бул арада бул турнирге эч кандай неси жок, катышы жок, бирок жанагындай бокс тесип жаткан жигиттер өздөрүнүн өнөрүн көрсөтөмүз деди жанагындай. Бул плюс 80 кели деген салмактагы жигиттер, 80 келиден жогору. Жанагы Балгабаев Кудайберген, онун каршы Сидалиев Жалгас деген баарларыбыз. Экөөдө Тараздын тулгасы. Спортчулар Тараздын. Бул энди 80 келиден жогоруда буларда да спортчулар болгон жок го. Осы экөө гана спортчу өнөр көрсөттү го. Энди 80 жогору 85 келиге дейинки салмакта спортчулар аз көп болгон жок. Эки спортчунун азыр тамашалайбыз калай дайындыктары калай болгон экенин өздөрүн. Энди бул жана баганан айтып атабыз го, бул жарыш деген бул кичине эмне анау жанагы адамдарды шыңдайтын спорт түрү. Жанагы алги жалгыз шапканда жүйрүк дейди го экен ата бабаларыбыз. Бул жалгыз шалып жүрөт, бирок аны эртең жанагы жарышка косотун болсоңуз бул. Бул жарышка катышкан кезде спортчулардын ауыр согуп калып коюу, ауыр согуп калгандан кийин спортчуга уже эмделүү керек ары карай 5-6 айга чейин спортту коюп эмделип жакшылап чыныкпаса. Энди булай карап отсаңыз, мисалы бир күндө мына бир боксчу, мына спортчу жанагындай бир 3-4 адам менен кездешти. 3-4 адам менен кездешип канчама соккулар алды, колун ауыртты мисалы. Бул энди бир өзүн өзү келүү деген болот го, восстановление дейт. Ол канча убакыт жүрөдү ол спортчунун баарына? Биз жарыштан кийин жаттыгууга өзүбүздүн оралгандан кийин биз спортчуларды карайбыз, ким кандай жаракат алды, жеңил жаракатпы, оор жаракатпы. Мен өзүм спортчуларымды мына шаршы алаңга чыккан кезде карап отурам, бастануудар алгандардын баарын санап отурам, соккуларын. Анткени биз билебиз, өйткени бапкерлердин баары билет калай сокку алганын. Жеңил жаракаттарга ону мен жанагы өзүбүз эмдейбиз. Жанагы оор соккулар алса он уже дарыгердин көмөгү менен жок, сону айтып отурмун го. Сол мисалы сол адам оор болсун, жеңил болсун, баары бирде бир эки аптадай, бир айдай кичине дем алып жатат го. Дем алат, оган өзүнүн ден соолугуна карайт. Мен мына жерде да мына канчама соккулар кетип атыр мына. Жөн бул соккулар баарыбыздын. Бул соккулар энди аса оор соккуга жатпайт соккулар. Мына жерде эмнеси катуу? Кыңкылдырып әдісіне. Толкундырып жатып жатып, бирок анау дұрыс жасамай жатыр го дейм э. Кичкене артка карай кайрылуу керек кыңкылдырып әдісін иске асыруу үчүн. Партердеги убакыт бүттү, берген бир мүнөт убакыттары. Кичкене тасилдер кыңкылдырып әдісін дұрыс алды, негизи кичкене артка карай шалкайып. Бул Кудайберген деген баарыбыз, мына бою кичкентай кара шортуда. Анын каршыласы кызыл шортудагы бул менен энди азыр лактырмакчы.